Семей телеарнасының ғимаратында Семей телевизиясының негізін қалаушылардың құрметіне ескерткіш тақта ашылды. Алаштың айнасы кітабымен арна әнұранының таныстырылымы өтті. Мерейтой аясында сала ардагерлер мен үздік қызметкерлер мерейтойлық төсбелгілер және грамоталармен марапатталды. Семей телеарнасының 55 жылдық мерейтойына арналған шаралар жалғасуда. Телеарна ғимаратында Семей телевизиясының негізін қалаушылардың құрметіне ескерткіш тақта ашылды. 2019 жылы телеарна цифрлық форматтағы көрсетілімге көшіп, техника толық HD форматына ауыстырып жаңартылды. Жаңа бағдарламалар дайындалып, ғимаратымызға кішігірім жөндеу жұмыстары істелді. Бұл тек бір қатар маңызды жұмыстардың нәтижесі. Үйімшылдық пен ақыл мен берекенің арқасында көп іс атқарылды. Шара студияда жалғасты. Мерейтой аясында биыл тұңғыш рет арна директоры Хасен Советқанұлының жетекшілігімен жарыққа шыққан «Алаштың айнасы» кітабымен телеарна әнұранының таныстырылымы өтті. Салтанатты шараға жергілікті телевизияның негізін қалаған ардагерлер, қалалық әкімшілік пен мәслихат өкілдері және телеарна ұжымы қатысты. Осы ұжымның 100 жылдық мерейтойын, ғасыр тойын кең көлемде ұлан асыр той қып жасап өткізуге нәсіп айласын. Оның бел ортасында сіздердің соңдарыңыздан ерген іні буын өкілдері, өздеріңіз ақылшы кеңесші болып ортамызда жүрулеріңізге шын ықыласпенен тілектестігін білдіремін. Баршаларыңызға мықты денсаулық, мол бақыт, мағыналы ғұмыр тілеймін. Телеарна ұжымын мерейтойымен құттықтауға Алтай телеарнасының директоры Нұртас Сұлтанұлы да келді. Семей телеарнасы жалпы өзіндік бай тарихы бар, қалыптасқан дәстүрі бар, берекелі ұжымы бар, қасиетті қара шаңырақтың бірі деп ойлаймын. Сондықтан да бұл шаңырақта істеп жатқан көптеген қыз жігіттердің, алдыңғы буын ағалардың еңбегінің арқасында Семей телеарнасы осындай 55 жылдық мерейтойды еңсеріп отыр. Сондықтан да осы мерейтойларыңыз құтты болсын. Семей телеарнасының 55 жылдық мерейтойына арналған іс-шаралар шеңберінде таңертеңнен телемарафон өтті. Оның барысында қара шаңырақта кезінде еңбек еткен журналистермен қатар режиссерлар, операторлармен сұхбаттар ұйымдастырылды. Осы журналистика саласында өстік, шыңдалдық деген сияқты. Бірақ нәрсе айтуға болады. Қазірге қарап отырамыз, қазірде көріп отырамыз өзіміздің бауырларымызға, журналист қарындастарымыздың хабарларын көріп жатамыз, бәріне қуанамыз. Жақсы, біздің жалғастырып берген нәрсемізді ары қарай алып кетіп жатырды. Кездесу соңында телеарна ардагерлері мен үздік қызметкерлер қала әкімдігі мен Семей телеарнасы басшылығының мерейтойлық медальдары мен сондай-ақ қалалық мәслихаттың грамоталары және алғыс хаттармен марапатталды. Рыскүл Матвасова, Сәуле Байғалиева, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.